Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгін Қазақстан тарих пәнінен өтетін сабақтың тақырыбы ежелгі көшпелілердің материалдық мәдениеті. Оқушылар бізге осы тақырып 2 сағатқа берілген, бүгін бірінші сабағын өтеміз. Дәптеріңіз ашып, бүгінгі сабақтың тақырыбын жазып алыңыздар. Зерттеу сұрағы: көшпелілер баспанасының ерекшелігі неде? Сабақтың мақсаты көшпелілердің киіз үйлерінің түрлерін сипаттау, киіз үйдің құрылысы мен танысу. Өткен сабақтан сіздер не білесіздер? Көшпелілердің мал шаруашылығын сараладыңыздар. Ең алдымен оқушылар білімін сайтын пайдаланып, ежелгі көшпелілердің материалдық мәдениетіне байланысты бейнематериал көретін боласыздар. Киіз үй туралы не білесіңдер? Алғашқы тұрғын үйлер қандай болған? Киіз үйге ұқсас құрылыстар болған ба? Киіз үй қандай бөліктерден тұрады? Сұрақтарға жауап беруге тырысайық. Киіз үй туралы не білесіңдер? Көшпелі мал шаруашылығының дамуына байланысты киіз үй пайда болды. Киіз үй қалай пайда болды? Киіз үйдің алғашқы нұсқасы қола дәуірінде пайда болған. Осы дәуірде Қазақстан жерін мекендеген тайпалар киіз үйге ұқсас дөңгелек тұрғын үйде тұрған. Ол заманғы тұрғын үйдің көне үлгісінің бірі күймелі арба немесе үстіне киіз үй орнатылған арба болған. Қазақстан жеріндегі ежелгі құрылыстың қалдықтары бізге сол замандағы сәулет өнері туралы мәлімет береді. Алғашқы тұрғын үйлер қандай болған? Алғашқы қолдан жасалған тұрғын үй кепе болған. Кепенің қалдықтары Қазақстанның оңтүстік, шығыс және солтүстік өңірлерінен табылған. Қола дәуірінде көшпелілер күмбез тәрізді қима шатырлы жертөле салды. Жертөлелер Қазақстанда, Орта Азияда және Ресейдің оңтүстігінен табылды. Кейіннен оңтүстікте тұрған үйлер шикі кірпіштен қаланса, солтүстік пен шығыста бүрінелерден салына бастады. Орталық және солтүстік Қазақстаннан кейінгі қола дәуірінің жер үстіндегі үйлері табылған. Төбесі шатырмен дөңгелете жабылған мұндай ағаш құрылыстар киіз үйге ұқсайды. Ерте темір дәуірінде тұрақты тұрғын үйлер негізінен қыстауда салынды. Сонымен қатар көшпелілер қыстау қоныстармен қатар қала үлгісіндегі бекіністерді де салды. Киіз үй жылдам жығып, шапшаң тұрғызуға, түйеге артып жүруге, көшіп қонуға ыңғайлы. Киіз үй біздің заманымыздың 7-ші ғасырында кеңінен пайдаланылып, киіз басу белгілі бір еңбек кәсібіне айналған. Оған Алтай, Сібір, Қырым тау тастарындағы сурет таңбалар айғақ болады. Киіз үйге ұқсас құрылыстар болған ба? Чаглинка, Петровка, Атасу, бүгілудегі дөңгелек немесе көп құрлы, ағаш қаңқалы, түтін шығатын рамаға сүйенген конустық немесе пирамида тәрізді құрылыстың қазба қалдықтары табылғаннан кейін киіз үйдің прототипі жеңіл дөңгелек болып келетін Андроновтардың тұрғын үйі болып есептеледі. Киіз үй көшпенділердің тез жығып шапшаң құруға, яғни көшіп қонуға ыңғайлы үйі. Көшпенділердің киіз үйі тарихымыздағы ең бірінші сәулеттік құрылыс болған. Киіз үй көктем, жаз және күз мезгілдерінде қоныстан қонысқа көшіп жүру жағдайына ыңғайлы құрама үй. Киіз үй құрылысы қандай болған? Киіз үйдің қабырғасы торлап көктелген керегеден тұрғызылады. Кереге әдетте екі түрлі болады. Оның бірі кең көзді кереге, жел көз деп аталады. Бұл артуға жеңіл, бірақ сәнсіз, сүйегі жеңіл болғандықтан желге төзімсіздеу болып келеді. Екінші түрі тор көзді кереге, тор көз деп аталады. Ол артуға ауырлау болғанымен желге өте төзімді. Кереге жиналмалы бөлек-бөлек қанаттардан жасалады. Киіз үй неше бөліктен тұрады? Киіз үй 3 бөліктен тұрады. Бірінші, үйдің сүйектері, ағаштан тұратын бөліктері. Екінші, киіздері, шиде осыған кіреді. Үшінші, бау шулары, баулар мен басқұр арқандары. Киіз үйдің ағаш құрамы 3 бөліктен тұрады. Кереге, уық және шаңырақ. Төменгі бөлігі немесе керегенің түйіскен жерлері қайыспен байланады. Көшу кезінде үйді жыққанда жеңіл жиналып, құрғанда керілетін торгөз ағаштары болады.
Киіз үйдің көлемі 2-ден 8 керегеге дейін барады. Оларды біріктіре байлағанда қанат деп аталады. Киіз үйді тігу қиын ба? Киіз үйді тігу қиын емес. Керегені байлап, шаңырақты уықпен көтереді. Сыртынан киіз жабады. Екі арқанмен бастырып, керегенің шетіне есікті байлайды. Ақселеу Сейдімбеков атамыз киіз үй туралы былай деген екен. Көшпелілердің сұлулық туралы талғам түсінігі, дүниені сұлулық заңдылықтармен игеру мүмкіндігі негізінен осы киіз үй арқылы көрініс тапты. Оқушылар, біз бейне материалды көріп аяқтадық. Ал енді қысқаша конспектті оқыңыздар. Оқушылар, егер сіздер қысқаша конспектті оқып болсаңыздар, тапсырма орындайық. Бірінші тапсырма. Киіз үйдің прототипі Андроновтардың тұрғын үйіне ұқсас келетін сипаттаманы таңдаңыз. Оқушылар, бірінші тапсырманы орындап болсаңыздар, екінші тапсырманы орындайық. Екінші тапсырма. Кереге түрлерін анықтаңыздар. Бірінші, сүйегі жеңіл кереге, желкөз немесе тор көз. Біреуін таңдаймыз. Дәл солай қалған кереген түрлеріне де жауап бересіздер. Оқушылар, егер сіздер тапсырмаларды орындап болсаңыздар, бүгінгі біздің сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.